Ақмола облысындағы Степногорск қаласына абаттандыруға биыл жергілікті бюджеттен 300 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Осы арқылы шағын шаһарда жаяу жүргіншілер жол жөнделіп, жол бойына шамдар орнатылды. Аула ішіндегі жолдарда қалыпқа келтіріліп жатыр. Сондай қалада Махаббат аллеясы пайда болды. Толығырақ тілшіміз Дамир Берікұлы әңгімелейді. Жақындағын ашылған бұл аллея қазір қала тұрғындарының мақтанышы. Айтуларынша тынығуға таптырмайтын жер. Атауы махаббатпен байланысты болған соң, бұл жерден көбінесе жастарды көруге болады. Ал ұзындығы 500 метрге созылып жатқан осы махаббат аллеясын тұрғызуға 67 миллион теңге қаржы бөлініпті. На сегодняшний день порядка 90% освоено. Қазір сол қаражаттың 90% игерілді. Қалғанын маңайда көгалдандыруға жұмсаймыз. Яғни аллея әлде толықтырылады. Ал мұнда келген жандарды мына бір ескерткіш таңдандырмай қоймайды. Махаббат нышанын білдіретін туынды елімізге белгілі мүсінші Азат Байерлиннің қолынан шыққан. Биіктігі 3 метр болатын мүсін травертин тасынан жасалған. Махаббат деген қыз бен жігіттің арасында ғана болатын сезім емес. Махаббаттың түрі көп. Ал мен мұнда ананың балаға деген сүйіспеншілігін, яғни жер ананың адамдарға деген махаббатын суреттедім. Алдағы уақытта осы қалада тағы бірнеше мүсін жасау ойымызда бар. Сондай-ақ биыл өндірістік қалада 3000-нан астам гүл егіліп. Шаһардағы жарық шамдардың 85% үнемді диодты шамдарға ауыстырылған. Ал екі бірдей шағын ауданда ішкі жолдар жөнделіп жатыр. Осының барлығын күнделікті көзбен көріп отырған тұрғындар ризашылықтарын жеткізді. 90-шы жылдар мен 2000-шы жылдардың арасында қала әбден тозып кеткен болатын. Міне соңғы жылдары қайтадан гүлденіп келеді. Шаһар келбеті көз алдымызда өзгеріп жатыр. Балалар ойнайтын алаңқайлар да көбейді. Бұдан әрі де дами берсін деп тілейміз. Степногорктар үшін тағы бір қуанышты жаңалық. Енді алдағы жылы шаһарда спортшылар алаңы пайда болады. Ал онда атақты Қажымұқанның мүсінін тұрғызу жоспарланып отыр. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.